Әдеп әліппесі. Мұсылман адамның өзге мұсылман алдында бір қатар міндеттері бар. Бұл міндеттер жайында шариғатымызда көптеп айтылған. Солардың бірі ауырған кісінің халін сұрау. Бұл бағдарламамызда біз науқас жайында және өзгелердің оны зиярат етулері жайында айтып өтпекпіз. Ауруды зиярат ету әдебі. Сырқаттанып қалған адамның халін сұрап бару оның көңілінің көтерілуіне, сол арқылы оның өз дертін біршама ұмытуына себепші болады. Ауырған адамның жағдайын сұрап арнайы бару дінімізде зор сауапты істердің бірі. Басымызға қиындық түсіп, ауруға шалдыққан кезімізде бізді әрдайым ойлап жүретін адамдардың бар екенін білу көңілімізге медеу сыйлап, жігерлендіре түседі. Ислам діні Алла субхана тағаланың пенделеріне сыйлаған ең үлкен сыйы, ең үлкен нығметі. Міне сол дініміздегі адамдар арасындағы қарым-қатынас ең маңызды ролдарда тұрады. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам адамдар арасындағы қарым-қатынас, адамдар арасындағы бауырмашылдық, бір-біріне күйінушілік, бір-біріне көмектесуді пайғамбарымыз баса мән беріп сахабаларына ескерткен, оның исламдағы алар орны ерекше. Солардың бірі адам ауырған кезде ауырған адамнан көңілін сұрау. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам мұсылманның мұсылманға хақысы алтау дейді бір хадисте, енді бір хадисте бесеу деп те келеді. Соның бірі ауырған кезде барып көңілін сұрау деген. Ауырған кезде барып көңілін сұрау. Яғни ауырған адам жаны қысылып, сондай бір қиналған сәтте өзіне сол кісіден хабардар болған, сол кісінің қасында жүрген жанашыр жақындары барып көңілін сұрап жұбату, ол мұсылманға мұсылманның хақыларының бірі болып есептеледі. Періштелердің дұғасы. Науқас адамға арнайы зиярат жасау аса маңызды амалдардың қатарынан саналады. Аурудың көңілін сұраған адам үшін 70 мың періште дұға ететіні жайында хадис мәтіндерінде айтылған. Әлиден оған Алла разы болсын жеткен хадисте ол былай деген: «Мен Алла елшісінің, оған Алланың игілігімен сәлемі болсын. Ауырған бауырының көңілін таңертең сұрап барған мұсылман үшін 70 мың періште кешке дейін Алладан күнәсінің кешірілуін сұрап дұға жасайды. Ал егер кімде-кім ауру бауырының көңілін кешке сұрап барса, ол үшін 70 мың періште таң атқанша Алладан күнәсінің кешірілуін сұрап дұға етеді. Сондай-ақ оған жәннәтте түрлі жемістер дайындалады деп айтқанын естідім». Жалпы мұсылман кісінің мұсылмандағы бір ақысы бұл ауырса барып көңілін сұрау. Өйткені ауырған кісі өзі сабырсызданып, бір адамның бір жылы сөзіне оның келіп бір көңіл бөліп, келіп зиярат еткеніне мұқтаж болып жатады. Бір кісінің келіп, көңілін аулап, келіп, жағдайын біліп, оның артынан бір дұға қылып келіп кетудің өзі ол кісіге үлкен бір төбе. Соның өзі, бәлкі содан өзі жазылып та кетуі мүмкін. Және бұл бір мұсылмандық бір міндетіміз ғой. Тіпті қияметте бірінші сұралатында Алла Тағала құлынан сұрайды екен: «Иә құлым, мен ауырған кезде неге іздеп келмедің?» деп. Сонда жаңағы пенде айтады екен: «Иә Аллам, иә Раббым, сен бүкіл әлемдердің иесісің ғой, мен сені қайдан іздеймін?» деп. Сонда Алла Тағала айтады екен: «Бәленше деген құлым ауырған кезде егер соны зиярат етіп барғанында мені сол жерден табар едің» дейді. Яғни Алла Тағала ол кісінің разылығын, Алланың разылығын, яғни бір Алланың разылығын табудың бір жолы бір мұсылман бауырымыздың барып зиярат қылу. Бұдан білетініміз, енді біздер қайбір кісі бізге мұсылман болатын болса, қайбір мұсылман бауырымыз, ол біздің туысымыз болуы мүмкін, ол біздің жақынымыз болуы мүмкін, ол біздің танысымыз болуы мүмкін, ауырған болатын болса оны дереу зиярат қылуымыз, барып көңіл сұрауымыз. Бір күні пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам айтты: «Бүгін кім ораза тұтты?» деді. Ол енді ол жерде рамазан оразасын айтып тұрған жоқ. Бірнеше адам «мен тұттым» деп қол көтерді. «Мен тұттым» деді. Оның ішінде Әбу Бәкір де бар еді. Содан кейін айтты: «Бүгін кім жаназаға қатысты?» деді. Онда да бірнеше адам «мен қатыстым» деді. Оның ішінде де Әбу Бәкір бар еді. Бірақ кішкене адамдардың саны азайып қалды. Ал енді бүгін кім міскінді тамақтандырды дегенде бір екі кісі ғана
мен тамақтандырдым деді. Оның ішінде де Әбу Бәкір бар еді. Ал енді бүгін кім науқастың көңілін сұрады деген кезде Әбу Бәкір мен деді, басқа ешкім үндемеді. Сонда айтты, осы төрт қасиет бір күнде кімнің бойынан табылатын болса, ол адам жәннаттық деді. Шындығында да біз осыған қатты мән беруіміз керек екен және осыған амал жасап жүруіміз керек екен ылғи да. Ауруды зиярат ету уақыттары. Шариғатымызда ауру адамның көңілін сұрау үшін арнайы уақыт белгіленбеген. Науқас адамға ыңғайлы уақыт таңдалса болғаны. Өйткені зияраттың мақсаты ауру адамның бір сәт көңілін аулау, сырқатын ұмыттыру. Кейбір ауыздан ауызға тарып жүретін сөзі бар, түс ауғанда кеш батқан кезде көңіл сұрауға болмайды деп жамандыққа бала ырым жасап жатады. Бірақ алайда сол кездегі ең басты әуелі ауру кісінің көңіл күйіне қарап көңілін сұрап келген абзал. Таңертең болсын, кеш болсын, ауру кісінің көңіліне қарап, сол кісінің демалысына мән беріп отырып, ол кісінің мазасын алмайтын жағдайларда, уақыттарда келіп көңілін сұрап кеткен абзал екен. Негізі дінімізде қай уақытта бару көрсетілмеген. Дегенмен де ауру жаңа ауырып жатқан кісіге ауыр келмейтін уақытта келген жақсы. Өзі жаңағы кейде кісі көргісі келмейтін, біреудің келгенін қаламайтын, қиналып жатқан кез болуы мүмкін. Сол себепті уақыттың өзін жаңағы таңдап барғанымыз жақсы. Аурудың қасында ұзақ отырмау. Зиярат етіп барған кісі сырқаттанған адамның қасында көп отыруы дұрыс болмайды. Өйткені бұлай ету науқасқа қиындық туғызып, дертінің өрши түсуіне себепші болуы мүмкін. Алайда, егер ауру адам өзгелердің көбірек отырғанын қалайтын болса, зиярат етуші кісі оның ырқына көнгені жөн. Сонымен бірге аурудың көңілін сұраған кезде ауруды мезетпей барып, көп қасында отырып, оны демалысына бөгет жасамау керек екен. Сонымен бірге пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям айтады, ауырған кісіге күштеп мазасын қашырып тамақ сусын бермеңдер дейді. Өйткені оны Алла тағала өзі сусындандырады, өзі тамақтандырады деген. Сондықтан ауру кісінің жағдайына қарап оған құрмет ету, оған көп мазасын алмау, керісінше демалысына көптеп көңіл бөлдіру керек екен. Көңіліне қарап, егер қалап отырса, менше отыруға болады. Көңіл қалап, сіздің қасында отырған қаласа, отырсаңыз болады. Ал енді жаңағыдай әр нәрсені қарау керек, мүмкін жаңағыдай шаршатып қоюыңыз мүмкін. Көп отырудың өзі дұрыс емес. Барғаннан кейін және де онымен бірге елегізіп жылап кетуге де болмайды. Оны қайта сіз көңіл көтеруіңіз керек, оны қайраттандыруыңыз керек. Не болмаса жаңа ауырып жатқан адамды жиіркенуге, не болмаса жаңағыдай сол секем алуға болмайды. Меніңше жаңағы оған жанашырлығыңызды көрсетіп, керек болса жаңағы пайғамбарымыз маңдайын сипалап, үстін уқалап, бізде жаңағыдай оған шынайы жанашырлығымызды көрсетіп, оны бір кемсітіп тұрған сияқты болмай, қайта өзіміз жанасып шынайы адалдығымызды көрсету. Алладан шипа тілеу. Ауру сырқау негізінен пендеге берілген бір сынақ қана. Алла тағала құлына көтер алатын ғана сынақтар береді. Әрбір сырқаттың өз шипасы бар. Сырқаттың бетін қайтаруға тек Алланың құдіреті жетеді. Сондықтан зиярат етіп келуші кісі шын ықыласымен ауруға Алладан шипа тілейді. Кісі ауырса барып, көңіл сұрап, көңілі не нәрсеге, тәбетін не нәрсеге шауып тұр? Пайғамбар сұрайды екен, тәбетін не нәрсеге шауып тұр? Сонда бір сахаба айтады, мен жаңағы бидайдан болған нан жегім келіп жатыр деп. Жаңа дереу қалдырып бере қойды. Сол сияқты жаңа кісі ауырып жатқан кезде бір нәрсені қалауы мүмкін. Не болмаса жаңағыдай сол дәрі дәрмегіне көмек қылуымыз. Сол мұқтаж болып жатқан кезде соның бір мұқтажын өтеуіміз. Қолымыздан келгенше дұға жасауымыз. Өйткені әлгі жерде дұғаның қабыл болатыны. Және пайғамбарымыз ауырған кісіге барып Алладан дұға қылған. Е Алла тағала, бұған шипа берсін, менде сен шипа берушісің. Онда мынаның бойына бір ауру қалмайтындай сауықтырғын деп. Біз де соны айтсақ, соның өзі оған үлкен бір жылы сөзіміздің өзі, оған үлкен бір дәрі болмақ. Тек жақсы сөз сөйлеу. Ауру адамды зиярат етіп барған кісі, оның көзінше тек жағымды сөздер айтуы керек. Иншалла жазылып кетесің. Сенікі болар болмас сырқат екен деген сияқты жылы сөздер айтып, аурудың көңілінде жазыламын деген үміт отын ұялатады.
ал сөз ешқандай Аллах Тағаланың жазып қойған басына, жазымышына ешқандай өзгеріс енгізе алмаса да, бірақ адамның көңілін сергітеді. Адамның көңіліне бір жуаныш болады деген. Сондықтан ауру адамның көңілін сұрау мұсылмандық хақымыз болып есептеледі. Ауруға дем салу. Зиярат етуші кісі ауру адамға дем салса болады. Мұнымен дін жолында жүрген тақуа адамдардың айналысқаны жөн. Пайғамбарымыздың оған Алланың игілігімен сәлемі болсын. Кейбір сахабаларына дем салғаны белгілі. Негізінен ықлас, фәләк, нәс сүрелері оқылғаны дұрыс. Өзінің немерелері ауырып қалған кезде, Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям өзі ауырып қалған кезде де сүрелерді оқып, дем салып емдейтін еді. Сонымен бірге Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям ана өзі ауырып қалған кезде өзі Фатиха, Фалақ, Нас сүрелерін оқып, өзінің денесін сипайтын. Айша анамыз айтады, Пайғамбарымыздың шамасы соған келмеген кезде мен соларды оқып, Пайғамбарымыздың денесін сипап қоятын едім деген. Яғни бұл да аурудан айығуға, бұл да бір Алла Тағаланың каламдарының бір ұлылығының не септігі тиеді. Яғни Аллах Тағала шипаны беруші Аллах Тағала. Яғни Аллах Тағаладан күдерімізді үзбей, кез келген істе Аллах Тағаламен бекем байланып, кез келген нәрсені сұраған кезде тек қана Аллах Тағаладан сұрау. Аллах Тағаладан қағана үміт арту. Жалпы Құранда айтады ғой, Құран мөміндерге шипа, әр рахмет деген. Сол себепті аурудың бір жолы бұл дәрі-дәрмекпен болады, бірі жылы сөзбен, бірі Құранмен болады. Сол себепті ол кісіге де сол Құран аяттарын үйретіп қою. Қай сүрелерді білесіз, сіз сол сүрелерді айтып жатырсыз. Сол сүрелердің ішінде көпшілігіміз білетін сүре Фатиха сүресі. Фатиха бүкіл емнің шипасы деп, болмаса өзіміз білген сүрелерімізді оқып сол жерде Алладан дұға тілеп қоямыз. Бұл пайғамбардың сүннеті. Өйткені ауырған кісіге бар дем салып, дұға тілеу. Бұл да бір мұсылманның міндеті жаңа дем салып қою. Ауруға кәлиманы айтқызу. Кәлима, яғни «Лә иләхі иллалла» сөзі. Исламның негізгі іргетасы. Мұсылманның бүкіл өмірі осы кәлиме аясында өтетін болғандықтан, оның соңғы демі де осы сөзбен шыққаны абзал. Өйткені пайғамбарымыз оған Алланың игілігімен сәлемі болсын. Өзінің бір хадисінде «Кімнің ақырғы сөзі «Лә иләхі иллалла» яғни «Алладан басқа құдай жоқ» сөзі болса, ол адам жәннатқа кіреді деп айтылған. Бұл Аллах Тағала берген нәрсесін алып кетеді. Ол Аллах Тағаланың жаны берген бізге жаны, ол Аллах Тағаланың берген бізге бір аманаты. Ол Аллахтың басымызға жазған тағдырына қарсы шыға алмаймыз. Бірақ алайда қандай жағдай болуы мүмкін, бірақ Аллах Раббыңызды көбірек еске алыңыз. Аллахтан көп жәрдем тілеңіз деп сонымен бірге калима шахаданы айтуға мәжбүрлеп емес, жеңіл түрде ол кісінің өз еркімен айтуға талпындыру және соған қызықтыру ған абзал екен. Ал оған қайта ақыретке дайындал, енді Алламен кездесетін күн жақындап қалды. Ол енді сізге емес, біздің бәрімізге де жақын. Кім біледі, сізден бұрын біз кетіп қаламыз ба деген сияқты оны жұбатып, соған ақырет күніне Алламен кездесетін уақытта дайындалу керек екенін, оның мысалы бұрынғы күнәларына тәубе ету керек екенін, осы аурудың өзіне шүкір ету керек екенін біз еске салуымыз керек негізі. Өйткені кейбір адам ақыретке ешқандай дайындықсыз кетіп бара жатыр. Сол кезде әттең ай дейсің, неге айтпадық, неғып айтпады деп. Оған Аллах Тағаланы еске салу. Кім біледі, мүмкін ауырған кісінің өзі ақыретке дайындық қылып жатады. Ал біздің соңғы деміміз «Лә иләхә илалла Мұхаммәд расулла» деп айтылатын болса, калимамызды айтатын болсақ, оның сөзсіз жәннатқа кіретіндігін айту. Кей адам қанша күнә амал істесе де осы уақытта сол құдайын еске алып соңғы демінде кәлимамен кету мүмкін. Мұсылманның бір міндеті сол өлім сәтінде, өлім халінде жатқан кісіге сол Алланы еске салып кәлиманы айттырып қою, бұл мұсылманның бір міндеті. Сонымен ауру адамға зиярат етіп оның көңілін сұрауға қатысты мына төмендегідей қорытынды айтсақ болады. Аурудың көңілін сұраушыға періштелер дұға етеді. Ауруды зиярат ету белгілі уақытқа байланбаған. Ауруды мезі етіп, қасында ұзақ отыруға болмайды. Ауру кісіге Алладан шипа тілеу керек. Аурудың қасында тек қана жақсы сөздер айтылады. Ауру адамға Құран аяттарымен дем салса болады. Аурудың соңғы сөзі «Лә иләхә иллалла» болуын қадағалаған жөн.